Достар, ассалаумағалейкум, халдеріңіз қалай? Бүгінгі күндеріңіз баршаңызға сәтті, қызықты, мәнді өтсін, достар. Мен бір тағы бір пайдалы кеңес айтып кетейін. Есімім Жұлдызбек, Ақтау қаласы, автоэлектрик. Достар, біздер генератор жөндейміз, стартер жөндейміз, тағы басқа жұмыстар жасаған кезде бізде болса саламыз, болмаса жібереміз. Достар, мынандай алып келдік, мысал үшін. Бұл названиесі регулятор. Токты өлшеп беріп тұрады көліктің аккумуляторына. Осыны алып кел деп жіберсек, біреу мынандай әкеліп тұр. Ой, маған сатушы айтты, келе береді, зарядка береді деп. Достар, қателеспеңіздер, міне, екеуі біп-бірдей. Штекерларда көрдіңіздер ме? Біп-бірдей. Бірақ мынау с радиатор, мынау без радиатор. Екеуі де регулятор. Жұмыс атқаратыны бір. Бірақ сізде егер мынау шықты ма, осыны салыңыз. Мынау шықты ма, осыны салыңыз. Достар, екеуін шатыстырып салатын болсаңыздар, ток бермейді. Сосын бастарыңыз айналады. Егер пайдасы тиіп қалып жатса, достар, әрине көрсетіп жатамын. Лайк басып, комментарий жазып, поделиться жасап, қолдап отырайық, достар. Бұл Қазақ автоэлектригі, Ақтау қаласы, есімім Жұлдызбек. Сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер, комментарияда күтемін. Комментария қаяқ еді, қаяқ еді. Өзің бұл жан сырым, жылуы сөнбейтін, анамдай асылым. Аруымсың ғашық болған.